Ассалаумағалейкум, құрметті бокс сүйерғауым және қолғап YouTube каналының көрермендері. Сіздер бұл шығарылымды қашан көріп атқандарыңызды білмейм, бірақ дәл бүгін жарыстың үшінші күні, яғни Дебрецен қаласында Иштван Бочкай атындағы 67-ші халықаралық бокс турнирінің дәл бүгін үшінші күнін біз айтатын боламыз. Шығарылымды бастамас бұрын ең әуелі сіздерге үлкен алғыс білдіргім келіп отыр. Өткен видеоларға комментарий жазып, лайк басып, тіркеліп жатқандарыңызға мың алғыс. Әр бір адам туған жерін сүйуде. Үйренсекен. Енді осы жарыстың үшінші күнінде Қазақстанның бокс құрамасының алғашқы жеңілістері бар. Дегенмен біз жақсы жаңалықтардан бастайық. Ең әуелі өзінің жекпе-жектерін жеңген жігіттер жайлы айтатын боламыз. Сонымен 6 боксшымыз жарыс жолын ары қарай жалғастырмақ. Олар Дулат Бекбауов, Ермахан Жақпеков, Серік Теміржанов, Саматайл Төлтаев, Дәулет Молдашев және де Дамир Абдықадыр. 4 боксшымыз жарыс жолынан шығып кетті. Олар Саматайл Төлтаев, Шаймұрат Құсайынов, Дамир Тойбай және де Нұрбек Оралбай. Қап әттегенай Нұрбек Оралбайдың жеңіліп қалғанын айтсаңдаршы. Негізі қарсыласы өте мықты украиндік боксшы Александр Хижняк еді. Осы Александр Хижняк пен Нұрбек Оралбайдың толық жекпе-жегімен YouTube каналға салған болатынмын. Төменде сілтеме қалдырып қоямын. Кіріңіздер, көріңіздер, қараңыздар. Ең бастысы лайк пен комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Және де достар, сіздердің комментарийларыңызды көріп, қарап жүрмін. Барлықтарыңызға мың да бір алғыс. Осы беттен таймаңыздар. Мен болсам, жақсы контент ұсынудан жалықпайын. Ең бастысы, жеңісті күндерде бірге жолығайық. Әрбір адам туған жерін сүйуде. Үйренсекен. Және де ертең жарыстың 4-ші күні, яғни жартылай финалдық кездесулер, одан кейін бір күн демалыс, және де біз көп күткен финал.